Ассаламу алейкум достар, мінекей бизнес механик каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз Индонезияда Бали аралдарында Бақтияр мырзамен керемет сұхбатта отырмыз. Енді Алла қаласа бүгінгі темамыз обороты 50 миллион, 100 миллион, 200 миллион айналдырып отқан, бірақ үлкен масштабқа шыға жатқан, жұмысына байланып қойған адамдардың мәселелерін шешетін боламыз. Ал ендеше қош келдіңіздер. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз бар болса, әрине астына комментария жаза кетіңіздер. Біз міндетті түрде көп талқыланатын сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Ал ендеше кеттік. Ассаламу алейкум достар. Енді былайша мәке көп жағдайды айтамын ғой. Мысалы қазір ана тема бар ғой. Бизнесі бар да, бірақ қалтасында ақшасы жоқ. Немесе бизнесі бар, еш нәрсеге уақыты жоқ. Қазір былайша енді бізде көп адамдар өз бизнесін өзі құлы болып кеткен ғой негізі. Былай алатын болсаң. Не үйде жоқ, не достардың қасында жоқ. Былай бір қарап, артына бір үңіліп қараса, қатырып атқан сізде жоқ да. Вроде там оборот айналып жатыр, қырғын жұмысты ұрып жатыр да. Жаңа ғана хаустың ішінде жүр да. Бірақ ол қай хауста қалай жүріп жатқанын өздері түсінбейді да көп адам. Иә, сіз енді ол этаптан 2018 жылдар өтіп кеткен секілдісіз ғой, бірақ 2017-те өтіп кеттік. Осы жерде, 2017-те. Бірақ дәл қазіргі уақытта мен сол этаптан жаңадан өткен адам ретінде осы жерде мән беретін нәрсе, көбісі мына ловушкаға түсіп қалады деген қақпанға. Яғни мен қазір оборот үлкейді, бірақ табыс жоқ. Сол кезде ой келеді, екінші бизнес ашу керек деп. Сөйтеміз де екінші бизнес ашамыз. Одан бетер қадалып отырмыз. Бұрын и так семьяға уақыт бөлмей жүрміз. Қазір тройный уақыт бөле алмайсың уже. Денсаулықта қалады. Иә, денсаулықта қалады. Кеше енді өзіңіз де көрдіңіз ғой, мысалы ортамызда бір жігіт жүр ғой біздің енді, Асекең анау. Былайша енді уже жасы енді ғана 37-38 келген, бірақ уже түрі 50-ден асып кеткен. Бір сөзбен айтқанда оның келіншегі уже шаршаған ғой негізі. Ана өзі былай айтқан, енді келіншек развитияның үстінде біз түсінгеніміз ойынша. Бірақ мына жаққа оны әкеліп, ішіндегі стереотипті ауыстыру үшін бізге 7 күн уақыт кетті ғой өзіңіз. Иә, уақыт кетті деген. Өйткені неге біздерде негізі неге көп жағдайда адамдар жаңағы өзінің бір сенімі бар да, внутренний сенім. Мен мынаны істесем ғана дұрыс деген. Ол даже өзінікі де емес те, ол біздер жаңа айтамыз, біздің өзі поколение бір екі ортада қалып қалған гермафродиттеріміз ғой, не туда, не сюда. Бұл жерде мен атап айтып беретінім, бұл жерде мен бір керемет сөз оқыдым. Білім таусылған кезде болжамдар басталады деп. Иә. Сол кезде болжай бастайсың. Может, екінші бизнес ашу керек шығар. Может, ана пәленшенің аптекасы жақсы еді, сол аптека ашқалы үй алды, машина алды деп. Осы жерде осындай нәрседе біздер өзіміздің барымызды бағалауды ұмытып кеттік та. Элементарно өзіміздің барымыз, даже біздер не то что бизнес, мысалға өзіміздің баламыздың несін көреміз де, қателігін көреміз де, қарашы өзіңде ана баланы деп жұрттың баласымен салыстырып кетеміз да. Сол жерден бастап уже өзіміздікін барына бағаламағаннан кейін жұрттың бәрі күшті болып сияқты тұрады. Даже вот элементарно сіз мысалға қазір көбісі инстаграмда отырады ғой мысалы. Былай қарасаң, сіз инстаграмда көп отыратын адам бір күні қарасаң, ол өз өмірімен өмір сүріп жатқан жоқ, ол еліктеп бара жатыр да. Біреудің фанатын алып алған фанатизм да анау. Анау тұрып алсаң бір күні біреу келіп еді маған. Осылай аудиторияда отырсақ, маған анда сұрақ қойып тұрды. Мынау арматураны тез санау үшін кайдзен тілін білдіргісі келіп тұр ғой, енді арматураны тез санау үшін қалай істеу керек деп. Сана кітапта біреудің фанаты болып алған ғой. Соның айтқаны ғана дұрыс, басқа жерде оның альтернативі жоқ. Мен айтамын, вопрос онда емес, вопрос в том, что сен кітаптан алдым екен деп, ол кітап сияқты болу мақсат емес та саған. Былайша алатын болса. Әркімнің өзінің жолы бар. Бірақ біреудің идеясын ғана алып, қолданып көру керек. Если саған эффект берді ма, тағы біреудің идеясын ал да лепить ете бер. Тағы біреудің идеясын лепить ете бер да. Жоқ, біздер аламыз да не істейміз? Анау айт деген 100% оған сүңгіп кетеміз ғой баспен. Сол адам болғымыз келіп кетеді, бірақ Алла тағала 8 миллиард адам жаратқан кезде 8 миллиард түрлі бір қабілетпен жаратты ғой. Сол жерде уже қираймыз да біздер. Иә, қателік сол жерде кететінін байқадым. Одан кейін ана қазір приколға айналып кетті ғой. Не работает деп те. Біреу никогда не работает дейді, біреу паши как лошадь. Иә. Соған қайсысын сендерін білмей көп адам адасып жататын кездер болады. Соға жаңа айтып отқам, жаңа гермафродитте қалып қойды да, мына басымыз қазір біз альфа, Z поколение дейміз ғой, 2000 жылдан бері қарайғы поколение. Олар сезімтал поколение да, олар жүрекпен сезеді. Оларға сен қазір не то что ұру баяғы біз сияқты таяқ жеу да. Оларға просто қаттырақ сөйлеп қойшы, даже қаттырақ сөйлемей қой, жүрегіне тиетін бір әңгіме айтып жіберсең, Құдай сақтасын, олар өздеріне қол жұмсап жүруге дайын да. Ал енді біздің поколение қандай? Біздің поколение біз мысалға бір уақыттар менде де болды, ана бағана айтып отырмын ғой. Біз өзіміз қиналып өстік қой. Ойлаймыз бәрі сөйтіп өсу керек деп. Жоқ, ондай қағида жоқ та. Өйткені заман өзгеріп кетті. Заман өзгерді, болды уже. Біз оның ағымына либо кіріп үлгереміз, либо біз өзіміз шаршап кетеміз да, арпалсамыз. Ешкім шаршамайды, біз шаршаймыз. Көбінесе сол кезде андай ойлар келеді ғой. Баяғы кішкентай кезімізде құйып қойған ойлар. Ақша деген ағашты өспейді, немесе
Көп күлген бір жыл айт деп, ана соңында бір әйтеуір қиыншылық арқылы жету керек екен. Сосын жаңағы байлығыңды айтпа, үндеме, сен ертең там көз тиеді, біреу тартып алады, сөз тиеді. Болмайтын нәрсемен внушать етіп тастаған да. Жаңағыдай ең страшный ол вирус, ең страшный вирус ол бір сөз да, сөз. Идея дейміз ғой. Бір сөзбен адамды өлтіріп тастауға болады, бір сөзбен адамды тірілтіп алуға болады да, наоборот. Жан беруге болады да ол адамға. Керемет. Енді ең бір 3 кеңесіңізді айтсаңыз, бағанағы потолокқа тіреліп 50 миллион оборот жасап жатыр, 100 миллион оборот жасап жатыр, бірақ тапқан табысы сол бана 5-6 миллионнан аспайды. Бұрын ең басында бастаған кезде сол 5-6 миллион еді. Оборот көбейіп жатыр. Әлі сол деңгейде қалып қойған адамдарға бір топ 3 кеңесіңіз. Топ 3 кеңесі болғанда бірінші мынандай ғой, бірінші қателігі қандай вообще? Сол қателікті жеңумен айналысайық та, мысалға. Бірінші қателік менен басқа ешкім идеальный жұмыс істей алмайды деген нәрсе бар. Мен бәрін 100% өзім жұмыс істеймін дейді да. Бірінші кеңес қалай? Бірінші кеңес өзіңіздің ең смагы дейді ғой. Самый важный жерін өзіңізге алып қалыңыз да, қалған беріңіз командаға, сеніңіз да. Ол қанша пайызы, мысалы бір бизнесте айтсаңыз да, мысал ретінде бір Coca-Cola'ның ба, или Madonna's-тың ба мысалында айтсаңыз, өйткені көп бизнесмен қазір смагы деген ойлайды, 80% смагын алып алады да өзі. Өзі доставкада жүреді, өзі оны кухняда жүреді деген сияқты. Дұрыс айтасыз. Былайша мынандай нәрсе ғой, мысалға любой кәсіпте екі нәрсе, кәсіпкердің қолында екі нәрсе болса болды. Біріншісі клиент жағы, екінші мына поставщик, продукт жағы болды. Ортасындағы адамның қандай не болса, деталь болса да беріп тастасаңыз болады. Ең маңызды нәрсе осы жер. Клиент жағында жүріңіз, немесе поставщик жағында жүріңіз, товар жағында. Соған бір мысал келтіре кетсеңіз. Мысалға етпен айналысатын балдар бар да. Былайша Қазақстанға барлық жерге бірдей бағамен ет келеді. Ол етті жай ғана ет қылып сатпайды, ана бургерлерларға неге готовый ингредиентін қосып сатып береді. Мен айтамын, сен просто ингредиент ұстап қал деймін, Coca-Cola сияқты. Coca-Cola деген ол баклаж сатпайды, Coca-Cola су сатпайды ғой. Ол порошогын сатады. Қазақстанға порошок кіреді, Алматыда соған су қосылады да, газированный. Упаковать етіледі, Coca-Cola сатылады. Мына жерде де мен айтып жатырмын ғой, мысалға ана бір жігітке айтып жатырмын да, мысалы біздер франшиз сатып, именно сол франшизасын ақша таппайық. Біз ең соңындағы ингредиенттен ақша таппайық. Мысалға KFC, McDonald's, олар просто ингредиенттен ақша болды, басқа ештеңені таппайды. Енді мысалы бағана ет сататын жігіт, ол тоже потолокқа тіреліп қалған, маржасы белгілі бір мөлшерден аспайды. Не үшін? Өзі жүгіріп жүр бәріне. Өзі грузчик, өзі доставщик, өзі бухгалтер, өзі финансист, өзі колл-центр. Енді қазір бүгін ғана точкасын қойды да, айтады. Аға, мен мына жерді упускать еткен екен, мына жердің бәрін наоборот мен беруім керек. Енді мен клиент жағын алуым керек екен, ингредиенттің құндылығын көтеруім керек екен дейді. Болды, осы екі нәрсені қолыма алсам, қалғанын бәрін беріп тастасам, мына жақтан да ақшам келіп тұр, маған әрі қарай не керек дейді. Есептеп қарасам, мен мынарда көбірек табады екенмін дейді бұрынғыдан. Аз маржа қалғанымен көп адамға сатады. Орда да маржа қалмайды, наоборот, көп маржа қалады. Бірақ ол еще плюс Қазақстан аумағына шығып кетеді. Ол сегментте ғана жүр ғой. Енді уже Қазақстан аумағында дайындалып жатыр. Екінші кеңесіңіз? Бірінші кеңес осы. Екінші кеңес енді біздер қасымызда жүрген именно бағалы адамның бағасын білмей, бағасыз адамның бағасын шығарамыз. Ол не деген сөз? Мысалға поставщик келіп алып бізге диктовать етсе, біз басымызде оны не етсе соны істей береміз да. Клиент келіп бізге диктовать етсе, басымыздеміз де соның жұмысын істей береміз, айтқан нәрсесі. Бірақ ортада команда деген нәрсе бар ғой. Команда дегенді біз вообще спискіден алып тастағанбыз да. Адам құрлы көрмейміз да. Мысалы мен көп компанияларға кіремін ғой. Бірінші кезде маған айтады, ой, мен деген өзім сотрудниктерім үй әперіп жатырмын, өйтіп жатырмын, бүйтіп жатырмын деп. Мен айтамын, вообще күшті деймін да. Енді жүйелі түрде давай үй әперейік, жүйелі түрде шетелге шығарайық, жүйелі түрде білім берейік деп ана өзіңіз білген сияқты формуласын қойған кезде ана цифрды көрген кезде бодына жіберіп қояды ғой. Адамды адам санай алмайды. Табыс ондай система қойған кезде барлығы ұтыста. Вин-вин-вин, төрт жақтан вин ғой. Клиентте, басшыда. Басшыда. Бірақ көбісі басшы өзіне көбірек алғысы келеді, команда бөліскісі келмейді. Сордан құлайды ғой, мысалға біз ойлаймыз ғой, бөліскісі келмейді ғой адамдар. Ең страшный нәрсе бөліскісі келмейді. Мен Яланда бір Қытайдан келген балдарды білемін. Өздері нексиямен жүреді, багажында пачкалеп, чемоданмен ақша жүреді. Бірақ ол қорқынышпен өмір сүреді. Мен ақшам біреу тартып алады, мен кәсібім біреу тартып алады, бір андай өстіп өмір сүреді ғой, өстіп. Қазір еш нәрсе жасыратын заман емес қой. Қазір тек бірігетін заманда болды. Басқа еш нәрсе жоқ. Соны ақшаны жүрекке кіргізіп алды деген мағынасы сол шығар. Ақша жүрекке кеткен жерде уже сен уже роботсың ғой, не бақыт жоқ сенде, не байлық жоқ, не семья жоқ, не команда жоқ, не дос жоқ. Потому что сен сенімсізбен өмір сүресің, сенім жоқ қой. Адамды көріп тұрсың, уже бірінші орында ойбай деп бауырласудың орнына сомнение кетіп қалады осы жерде. Үшінші кеңесіңіз? Үшінші кеңесіміз, мына қазақта мынандай сөз бар. Әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер деп ше. Біздер әке
оқыған бай болар, шешеден оқыған бай болар деп жатқан жоқ та, көрген деген сөз бар да. Мың естігеннен бір көрген жақсы да. Енді бизнесте не, чтобы сіздің компанияңыз алдыға жылжығанын қаласаңыз, просто бағана мен айтып өткен сияқты үш нәрсе ғой: география. Бірінші, өзіңіздің істеп жатқан ісіңіздің қай ел ең бірінші шығарып, сол ел содан үлкен табыс тауып отыр. География. Екіншісі, соның историясы. Ол қалай жетті, ол неге? Үшіншісі, өзіңізге әкеліңізде соны компьютеріңізде конвертировать ақша табыңыз. Яғни бұл жерде айтқым келіп жатқаны, хотя бы 3 айда, 6 айда бір рет шетелге шығып, көзіңізді ашыңыз. Көзіңіз ашылған сайын, бүгін ана бізде форсайт деген тема болды ғой, дейсіз ғой. Сіз шетелге бір барып келіңізші, өзіңіздің салаңызды бір жүзді айтып келіңізші. Уже компанияңыз келгеннен 5 жыл, 10 жылға алдыға жылытып жібересіз. Енді естуіміз бойынша сіз өзіңіздің компанияңызды $1 миллион сатқансыз, барлығын автоматтандырып. Сол кезде қай мемлекеттен алдыңыз бағанағы историяны, географияны, конвертацияны, қалай оны қолдандыңыз, соны айта кетсеңіз. Және немен айналысқансыз, бір түсіндіріп кетсеңіз. Біздер уақытында автокөлікке газ салумен айналыстық та. Автокөлікке газ салумен айналыстық. Автокөлікке газ салумен айналысқан кезде ең бірінші жылдары біздер мысалы бірінші, екінші жылы бізде Италия, Польшада ғой газ. Сол жаққа міндетті түрде заводымызға барады. Заводқа барып, олардың историясын білеміз. История успех. Енді географиясы Италия ғой. Италияға барамыз да, екінші историясын қараймыз. Үшінші, өзімізге келеміз, конвертация жасаймыз. Ал енді бизнес модель дейміз ғой енді. Бизнесті масштабқа шығарудағы жолын қаяқтан алдыңыз десеңіз, мысалға нарда BI Groupке Пол Экерс деген кісі келіп жатты да. Канададан, Америкадан. Соны біз бардық, мысалы мен ұшып бардым. Мен айтамын да, оның алдында еще біз сол BI Group'тың балдарынан осылай сұрап алып, ол Пол Экерстің кітабын өздері BI Group переводтағанда А4-ге. Біз соны сұрап алып, өзіміз соны оқығанбыз да бірінші. Соны оқып, мен 2-3 айда өзіміздің компаниямызға бір жетістікке жеткізіп кеп, Астанаға барып тұрмын. Пол Экерс келіп жатыр дейді. Жүгіріп барамын да, мен сол жаққа ешқандай сырттан адам көрмеймін. BI Group'тың командасы тұр, мен ішіне кіріп кетемін каким-то образом. Сосын сұрақ қойыңдар дейді ғой. Қасымда переводчикті сұрақ қоямын, осындай сіздің кітабыңызды А4 форматта оқытсадық. Кітапты А4 формат. Еще енді осыдан нандай өзіміздің компанияда результат шығардық. Енді сіз бізге дәл үйретесіз ба деген кезде, ол кісі мені енді сырттан өзінің аузынан естіген жоқ, сырттан естіген әңгімелер бойынша мысалға 2 миллион или 3 миллион долларға BI Groupқа келгенде жұмысты жүйелеуге. Айтады да, мен сені бесплатно наставничество қыламын дейді. 2019-да 2021-ге дейін мен сол кісімен звондап сөйлесіп отырмын. Өзің тіл түсінбейсің. Мына жақта анау Google переводты қосып WhatsApp-қа саласың. Ол әдейі анау пысық қой негізі. Ол әдейі алады да голосовой жібереді. Бақтияр, ла деп. Блин, ананы переводтау үшін переводчик жалдай салған. Сөйтіп, біз мысалға айтайын деп жатқаным, Канададан мен кайдзенді үйреніп, ол компанияның историясын сол кісіден кітабынан біліп, өзімізге келіп ендірген кезде біздің компания 2019-2020-да әшейін бір айдың ішінде 5 қалаға спокойно масштабқа шығып кете салдық қой. Сонда конвертация бізде ананың опытын ендірген кезде біздік автоматым жолға шығып кетті да. Иә, керемет оқиға. Енді бұл жерде тағы бір естігенімізде сіз анау Toyotадан нелерді алған екенсіз. Детальдарын. Сол кезде қай детальді алдыңыз, бізге бір инсайт болсыншы, мысал ретінде. Ана Toyotаның несінің кітабын оқып отқанда ма, бір ана интернеттен бір несінің статьясын оқып қалдым да. Сонда айтады да, Toyota компаниясында воротадан әрбір 12 секундта бір машина шығады екен. Әрбір 12 секунд. Есептеңізші. Мен отырмын да, бір машинада где-то 65 мың ба деталь болады екен да. 12 секунд сайын есептеңіз да, біз пока сөйлесіп отырмыз, ол жақта уже біз мысалға екінші машина, үшінші машина кетіп жатыр да. Соны олар 0,02 секундқа түсіреміз деген задача қойып тастаған да. Представь, бір деп санап үлгермейсің, воротада бір машина. Бір деп санап үлгермейсің, воротта. Еще бұл 2017-18 жылғы не да информация. Может, олар қазір жеткен шығар. Соны қарап отырдым да, біздер енді автокөлікке газ қоямыз ғой. Мен мастерлерді шақырып алып айтамын да. Целый машинаны былайынан сборка жасап шығарып жіберу үшін, олар үшін кәдімгідей мынандай ғана уақыт кетті деймін да. Енді біздер деген газ қоямыз ғой. Газ деген не? Машинаның жаңағы приск дейді ғой, бензин не жағына. Анау бір деталін ғана қоямыз да біз. Бір функциясын ғана. Біз оны бұрын қанша? 1 күн мен 3 күннің арасында қояды екенбіз, есептеңізші. Газ оборудованияны машинаға. Без разницы қандай. Мен айтамын, біз мастерге мынау деген глупость қой деймін да. Жұрттар целый машинаны бір күнге жеткізбей жинап тастайды, а біз бір детальді 3 күн жинайды екенбіз. Сол күннен бастап біздер кайдзен деп бастадық қой. Оның ішіне не ендірдіңіз? Детально айтылатын бір информациялар болса. Енді ол жерде ше кәдімгідей бір кайдзенде мынандай инструмент бар. Гемба дейді. Немесе крестик на полу дейді. Мына жерде тұрасында любой кәсіпкердің бойына сіңдіру керек инструмент шығар бұл. Ол наблюдение дейді. Біз әр нәрсені изучать етіп отырып қарауымыз керек та. Ол сосын осының астынан екінші инструмент шығады. Поко Йоко деген. Защита от дурака, защита от ошибки. Біз мысалы мен отырдым, гемба ненің ішінде, эстоның ішінде, цехтың ішінде. Мен өзіме екі ақ сұрақ қоямын да. Қай кезде компания ақша табады?
қай кезде компания ақшаны жоғалтады. Осы сұрақты қойған кезде біздің мастерлер капоттың астына кіріп бұраған кезде ақша генерировать етеді ғой, компания ақша тауып бастайды уже. Осылай былай отвлекать етіп, ана жерге барып келгенде уже ақша жоғалтады. Мен сонда қарап отырсаңыз бір 4-5 нәрсе ауыстырдым. Вроде қарасаң оп-оңай, но бірақ анау көп нәрсені өзгертіп берді. Өстіп қарап отырам, біздің Саня деген мастер шығады да сыртқа шығып кетеді ангардың сыртына. Мен жазып қоямын, 10-нан 10 кеткенде Саня ангардан шықты. То есть 10-нан 10 кеткенде уже ақша тоқтады компания. Ембаны отырып, не істеп отырсыз, қадағалап отырсыз. Қадағалап отырмын. Ол 10-нан 40 кеткенде келеді ғой, ангардың ішіне. Мен айтамын, так, Саня бер кел. Қаяқта болдың? Айтам, братан, 30 минут туалетте болдың ба десем. Я пока 1-2 темекі шектім, өйтіп жатқан кезде тағы біреумен кездесіп қалдым. Жарты сағат өткен білмей қалдым. Ол еще таң қалып тұрмын, жарты сағат өтті ма деп. Еще мен ең қызық анау келеді да, жұмысына кірсем дегенше пока бұрынғы алдында кілтіңізді настроить етемін, тағы бір 5-10 минут өтіп кеткен ғой. Мен тұрдым да так дедім. Мына туалеттің өзі бір мастер бір шығып келгенде 40-50 минут жұмсап жатыр. Мен істедім, бұрын бізде анау туалет сасық болады деп даланың воротын сыртына шығарып тастағанбыз ғой. Мына жерде машина тұрма, 3 метр жерден туалет салып бердім, VIP туалет. Мен далаға шығудың қажеті жоқ туалет. Осы жерге отырыңдар деймін. Екінші не істедік? Элементарно темекі. Мен адамдарға темекі шекпе деп айта алмайсың ғой. Оны маған дейін әке-шешесі воспитать ете алмаған адам мен қалай оны воспитать етемін темекі шекпе деп. Темекіде де то же самый ситуация. Біз ана сыртқа шығарып тастайтын ғой темекіні. Жаңағы пожарный безопасность, ана мынау деген сияқты. Алдында туалеттің жанында темекінің көріксін кіргізіп қойдым. Осы арада шеге бер, даже надо будет машинаның жанында шеге бер. Өйткені неге бізде бұрын былай мынандай гипотеза болатын, газ опасын деген. Біз газдың сұйықтығын құймаймыз ғой, газдың қорабын саламыз да пустой. Мен айтамын, никакой опасность жоқ burada. Жұмысыңды істей бер, темекі шеге бер. Үшінші нәрсе, қарап отырсақ, бізде бір мастер, ана аптасына бір 30-40 мыңға бір, ойбай 70-80 мыңға не алатынбыз инструменттер. Қарап отырсақ, бір мастер жағалап жүр ғой, кілт іздеп. Бұлай, мәке кілт берші, кетті жағалап. 15 минут кілт іздеп жүрген инструмент кілт ше. Ең бірінші қарасам, мәкеңді сіздің қолыңызда тұр. Мен айтамын, мәке неғып кілт бермейсің ана қолына десем. Мен қазір берсем кілтті дейді. Өзім кілт таппай қаламын дейді. Сонда 15 минут кілт іздеуге кетіп тұр да. Есептеңіз бір кілтті. Ол сияқты бізде 15-20 кілт бар. Әр кілт іздеу үшін біз есептегенде күнде қанша ақша жоғалтып жатырмыз. Мен алдында Зетадан бардым да, бір аптечка алдым да, ішіне кілттерін салдым да айттым, міне мынау кілт индивидуальный. Мынаны жоғалтсаң базардан 10 есе бағасымен артық төлейсің, ішке әкеп қоямын. Либо сен жоғалтпа, либо өзің кілтті әкеп қойып қойнар. Бітті, үшінші инструмент кетті ма? Төртінші істеді, бір есептесем мен, бір мастер бір күнде 13 километр жүреді екен бокстың ішінде. Представь, бір сағатта. Не үшін жүреді ол? Потому что мысалы машина кіреді ғой, бір 60-65 деталь бар да. Складқа 65 рет барып келеді ғой, короче. Шурупқа барып келеді, болтқа барып келеді, анаға барып келеді, мынаған барып келеді, трубкаға барып келеді. Оны қалай шештіңіз? Сосын мен айттым, так, машина кіре ма? Артынан бірден запсклад келеді, бүкіл спискімен келеді, айтатын мынаны қабылдап ал, мынау деталің бар, қол қояды да, қабылдап ал. Бір-ақ рет. Үйте ол мастер болмайды, уже запсклад келеді ана. Кілт нелерді қабылдады ма? Одан кейін істедім. Қарап отырсам біздер былай ойлайды екенбіз. Мысалы 4 нәрсе, осы 4 нәрсе уже көп нәрсені шешті да. Өйстіп сосын кейіннен қарап отырғанбыз, біздер былай ойлайтынбыз. Мастер бізге ақшаны генерировать етеді, мастер деп ойлайтынбыз. Кейіннен қарасам, мастер генерировать етпейді екен. Мастер ол как консультант екен да. Мысалға, газ деген бәрі адам басында қалып қойған ғой, апасын деген. Ол не істейді, мастер келеді, анау не, мынау не, сонда ертең өйтіп қалса не болады, бүйтіп қалса не болады. Мастер соған жауап берумен айналысады ғой. Сосын мен не істедім, қарап отырдым, бір оқпен екі қоянда жібердік. Мен айттым, мастерді алдым да ангардың сыртынан шығарып жібердім. Мастер ана жақтан клиентті қабылдайды, машинаны тексереді, слесарьлерге береді, іштегі көмекшілеріне береді. Көмекшіден машинаны қабылдайды да, если брак болса қайттан кіргізеді, брак болмаса қабылдайды да клиентке береді. Сонымен не керек? Біздер осы 5 инструмент ендірдік. Жаңағы 7,5 сағат пен 3 күннің арасындағы нәрсені бір аптада 2,5 сағатқа түсірдік, бір айда 40 минутқа түсірдік. Рекорд бізде 15 минут болды ғой. Машина кіреді, 15 минуттан кейін газ қойылып шығады. Газ қойылып шығады. Сол кезде біз түсіндік та, оказывается, бізде еще мынандай жағдай болған. Жаңағыда клиент келеді, машинасын кіргізеді, сосын өзі ана офис менеджерге барып, пока гарантийный талон толтыруға кетеді ғой. Біздің есіктен заправка шықса, машина заправкада тұрды. Ала жетіп бара, не істеп жатсың? Газ құйып жатыр. Қалай газ құйып жатсың? Өйтіп бітті қойын. Сен жынсың ба дейді, мынау бала шағамен жүремін деген, мынау таксовать етемін, ертең адам болады. Жарылып кетсе сенсің. Мен сенбей тұр ғой, 15 минутта газ қоюға болатын. Иә. Сол мен істедік, бізде ана клиент өз машинаң өзің тексере алатын, андай эксперт деп қойған, клиент өзің экспертсің деген сияқты. Келеді, өзің несін регламентін бәрін қарайды, машина тік тексереді, ештеңе таппайды машина. Ең соңында айтады ғой, ой, крахобор, 15 минутта мен $300 ақшам шешіп алдық. Сөйттік те. Содан кейін біз ойлағанбыз, бұрын ойлайтынбыз, рекламаға беретін основной фишкамыз осы біздің отличиеміз деп ше, осылай. Оказывается, ол антиреклама болып кетті да. Газде тез десең олар шок алады да. Нифига, мүмкін емес ол. Ол значит, оларда взрыв болады деп. Сосын тұрды да біз десек, машинаны обедке дейін қабылдаймыз, сосын кешке береміз ғой.
Жаңа неге? Клиенттерге. Жай складта тұрады машина. Машина іште тұрады, бокстың ішінде болды. Кешке береміз, азында жинаймыз, кешке береміз. И сөйтіп біз уже не істедік? Бұрын мысалға 70 адам жұмыс істеген жерде 5 адам қалдырдық. 70 адам бар кезде біз бір айда 154 машина газ қойыппыз. Есептесем. 5 адам қалған кезде біз 187 машина газ қойыппыз. Енді ол 5 адам деген, бокстың ішінде 5 адам жүр ма? Бокстың ішінде 4 адам, біреуі сыртта жүреді, мастер. Болды. Қанша адамнан қанша адамға түскен? 70 адам болған бұрын. 70 адамнан 5 адамға түскен. Иә. Бұрын біз былай ойлайтынбыз ғой. Тобы біздің компания көп машина обслуживать ету үшін бізде көп бокс болу керек дейміз. 10 бокс болу керек. Енді 10 бокстың ішінен 3-5 адамнан 50, 70, 80 адам болу керек деп. Біз сөйткенбізде 40 машиналық ангар салып тастағанбыз ғой. Бір кіргенде 40 машина кіретін қылып. Сөйтсек, ол бізге ол керек емес екен де, бізге бір бокстың өзі жетіп жатыр екен да. Үшінші кеңес кәдімгідей бір тереңінен талқыланған кеңес болды. Алла қаласа. Осы кеңестер кәсіпкерлерге көп пайдасын тигізеді деген сенімдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар. Егер де осылай бір орында тыпырлап жүрген достарыңыз, таныстарыңыз бар болса, соларға жіберіңіздер. Мұны табысқа шықсын, уақыты көбірек босасын. Көп табыс табу деген таңертеңнен кешке дейін жұмыста айналып жүру емес, жұмыста жүйе қою. Дұрыс жүйе қою арқылы. Және сол бизнесіңізді қаншаға саттыңыз? 2022-де біздер $1 миллион сатып жібердік. Ең қызығы, Мәке, мен 2019-да біз бұл жүйені қойып біткен кезде ойладым да, неужели бұл жүйе действительно уникален деген. Ондай бір не қылды да басымда. Давай осы уникален болса, басқа жүйеге, басқа компания ендіріп көрші ал деген не болды. Сонымен алдымдан бірінші достарымнан бастадым, басқа компания ендірсем, кешегінің өзін есептесем, 110 ба компанияға мен уже ендіріп таптым осы жүйені. Оның ішінде ең қызығы 110 компания бір-біріне ұқсамайды ғой. Оның ішінде мебельный цех бар, оның ішінде жаңағыдай полуфабрикаты бар, дистрибуциясы бар, кафесі бар, рестораны бар, кухнясы бар. Бір қарап отырсаң, ана бір-біріне даже IT бар, даже оның ішінде онлайны бар, бәрі бар екен да. Базары бар, басқасы бар. Сол кезде түсіндім да, Алла тағалам деймін да. Мен дұрыс жолға өзіңіз жетелеп әкеп, мыңда бір шүкір деп. Енді сол кезде уже ойландым да, неужели біздің өзіміздің еліміздегі кісілерге осы нәрсені бермеске? Мысалы, өзіңіз кеше осы Балиде көрдіңіз ғой, қандай менің ана артында жатқан информация жатыр. Мен грузбен жүрмін да, мен оны қазір наоборот бергім келіп жатыр да. Берген сайын рахаттанып жүрмін ғой қазір. Иә. Бәріміз ала берсек деп ойлаймыз. Оказывается, берген кезде көп пайда болады. Сезім берген кезде болады екен. Мен уже әр компанияға кіріп андай өстіп жүйелеп, ана владелецтің өстіп ішінен балықтан, поқтан шығарып алып, еще прибылін көтеріп, еще компания масштабқа шығарасың ғой. Ана владелецтің бетіндегі күлкісін көрген кезде мен ләззат аламын ғой прям бар ғой. Мен айтамын, ох те, қанша адам баяғыда мен сияқты әлі қиналып жүр екен ғой деген нәрсе қалып қойды. Біздің бизнестен енді ләззат алыңыз, Құдай қаласа. Біздің ризашылығымыз. Неге құрметті. Достар, көрермендер, Алла қаласа Байкеңнің бағанағы жүйесін біздің балалар киностудиясына қолданғалы жатырмыз. Бір 3 айдан кейін бір нәтижесін айтармыз. Уже басы басталып кетті де. Уже басы басталып жақсы нәтиже болып отыр. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Иә. Аман есен жақсылықта жолыққанша аман болыңыздар, сау болыңыздар. Хат жазып тұрыңыздар. Мен сенің қамқоршыңмын.